Президент Токаев Евразиялық одақ елдері дағдарысқа бірлесіп дайындалулары керек деп санайды. Бүгін одақтың жоғарғы кеңесінің жиыны онлайн режимде өтті. Мемлекет басшысы маңызды құжаттарды карантин кезінде емес, ұйым өкілдері көзбе-көз кездескенде қарау қажет деп есептейді. Мәселе 2025 жылға дейінгі интеграцияны дамыту жөніндегі стратегиялық бағдарламасы болып тұр. Евразиялық экономикалық комиссияның өкілдері жорда мемлекет басшылары қабылдайтын стратегияның аңдатпасын жариялады. Бұл асығы шешім болған сияқты. Президенттер бұл құжатты қабылдайма, жоқ па өздері отырып, шешулері керек деп есептеймін. Комиссияның кейбір өкілдері біз құжатты дайындадық, енді мемлекет басшылары оны міндетті түрде қабылдайды деп ойламаулары керек. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев одақ аясында тауарларды міндетті таңбалауды кейінге шегеруді ұсынды. Пандемия салдарынан бизнеске айтарлықтай нұқсан келді. Өндіру, тасымалдау, өткізу нарығының тұрақтылығы бұзылды дейді президент. Ал Қырғыз елінің басшысы Сооронбай Жээнбеков болса, таңбалауды керісінше жеделдету керек деп санайды. Бұдан бөлек қырғыздар одақ бойынша бірыңғай ортақ газ нарығын құруды ұсынды. Сондай-ақ онлайн жиында Еуразиялық экономикалық комиссияның өкілеттігін кеңейту сөзі болды. Тоқаев бұл шұғыл шешілмейтін күрделі мәселе деді. Вообще очень трудно представить. Бұл іс жүзінде қалай болатын елестетудің өзі қиын. Екі жақты кездесуде үшінші тарап ретінде комиссия өкілі отырады. Сауда инвестиция саласы ұлттық деңгейдегі мәселе. Бұл өзге елдерге қатысы болмауы да мүмкін. Сондықтан бұл арада комиссияның өкілі қатысуы не үшін керек? Бізге бұл шын айтсам түсініксіз.